Мемлекет башысы Түркістан қаласында жаңадан бой көтерген достық үйінің жұмысымен танысты. Кешен арнайы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен салынған онда қоғамдық келісім мекемесі, облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы ардагерлер кеңесі мен аналар кеңесі және аймақтағы 11 этномәдени бірлестіктің өкілдері орналаспақ. Іргетасы былтыр қараша айында қаланған нысан бүгін ел игілігіне берілді. Президентіміз 2021 жылдың 21 қазанында Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің отырысында дәл осы достық үйін салу бойынша арнайы тапсырма берген болатын. Құрылысы бір жылдың ішінде аяқталған мекеме қаланың әкімшілік-іскерлік орталығында орналасқан. 4 қабатты ғимаратта облыстың татулығы мен тыныштығына ықпал ететін бірлестіктер жұмыс істейді. Мемлекет башысы ғимаратты аралап көріп, жергілікті зиялы қауыммен және Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелерімен жүздесті. Президент аймақтың ауызбіршілігіне атсалысып келе жатқан ардагерлерге ерекше алғысын айтты. Қастерлі Түркістан жеріне келіп отырым, арнайы тағзым ету үшін. Енді баршаңызға әсіресе ардагерлерге алғысымды білдіргім келеді бүгін. Біздің жастарымызға үлгі-өнеге көрсетіп жатсыздар. Біз бәріміз бірігіп, ел үшін, мемлекет үшін жұмыс істеуіміз керек. Сырттан келіп жатқан тәуекелдер аз емес. Болып жатқан ахуал жақсы білесіз. Ең алдымен біздің халқымыз жақсы, көп ұлтты халық, сондықтан бәрі дұрыс болады. Мемлекет басшысы Түркістанның көрікті таза қалаға айналғанына да қуанышты. Бұл ретте Түркістанға облыс мәртебесін берген еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегі зор екенін атап өтті. Аймақта 50 ұлт өкілі тұратынын, олардың өзара тату болуы аса маңызды екеніне де тоқталды. Здесь в области 50 национальностей живет. Түркістан облысында 50 ұлт өкілі тұрады. Ауызбіршілікті сақтау және елімізді дамыту жолындағы ерен еңбектеріңізге ризашылық білдіремін. Қазақстанда ешқашан ешқандай қорқыныш болған емес, болмайды да. Біз бірлігі мығым, толерантта, ұстамды әрі еңбек қор халықпыз. Ең бастысы осы, сондықтан ынтымағы жарасқан қоғамның іргесін әлі де бекіте түсеміз. Кездесуде ақсақалдар кеңесінің төрағасы Созақбай Абдықұлов Түркістан облысындағы оң өзгерістерді айтып, халық саны тығыз орналасқан өңірге мемлекет тарапынан жасалып жатқан қамқорлық үшін алғыс айтты. Ал жылдың көлемінде үлкен жұмыстар жасалды. Біздің Түркістанға келген шетелдік туристер, қонақтар оң баға беріп кетіп жатыр Түркістанымызға. Бүгін міне сіздің тапсырмаңызбен кереметтей осындай достық үйі ел игілігіне беріліп жатыр. Біз соған сіз үлкен рахмет айтамыз. Президент Түркістан облысының ардагерлеріне сәттілік тілеп, ел болашағы үшін жұмыла жұмыс істеуге шақырды. Достық үйі үйлесім мен берік бейбітшілікті бейнелейтін символдық нышанға айналатынына сенім білдірді. Әлия Мұхтарқызы, Досжан Аяған, президент телерадио кешенінің көмегімен, Түркістан 24.